Ассаляму алейкум, құрметті көрермендер, біліп жүрегімді жазыламыз, лайк басамыз, я достар. Міне, Хот Трэвис 7 детектив дейді, осы балаға қатты ризамын. Себебі бұл бала блогерлердің бір жерін ашады. Яғни, қандай блогерлер? Казино жасайтындарды, реклам жасайтындарды. Так, не это. Клин на лохотронном продемилер рекламы же сайт интернете. Сон алаяқты. Алаяққа. Алаяқтарды бір жерін ашат. Көмне, я, барлық блогерлерді өте түрші сайт. Авиатордан схема береміз. Казинон схемасы құрсын. Ол схеманы білсе кім-кімге айтады, дұрыс па? А көп болса туысқанға айтарсың. Көп болса достың айтарсың да, я бар енді уайым дейтіндер, бірақ. Ай, бүйтіп бәріне салып, жария қылып, бүйтіп айтпайды ғой, дұрыс па? Так что, бұл базар жоқ, өте жақсы детектив, жарайсың. Атын білмейді кімен бұның, комментария жазып кетесіздер ме? Иә. Жарайсың, алға осылай нете бер, дұрыс қой енді, казино не... Бірақ мен мына өміріне қорқам бәрібір де. Мен де осылай айтып жүрдім. Жоқ, айтып жүрдім дегенде мен қорқпаймын. Мен де айтып жүрдім, айтып жүрдім, мен де шығарып жүрдім. Бір кезде менің видеоларым атақты емес. Мен де дәл осылай шығарып жүрдім, біліп жүрдім де. Ана қалауымның қатысатындары казино жарнамалап жүр дегенді мен шығарып жүрдім. Дұрыс емес қой, е? Нетіп реклам жасау дейді. Ақша тауып жүр, е? Бәрі жүр, бірақ бас қалай ақша тапса болады ғой, мысалы. Дұрыс емес қой. Казино, мазино. Ал сол казино сен арқылы кіреді. Мысалы. Ол дейтін 100 мін ұтылар. Ары-ары 500 мін, одан кейін миллион. Ананы сатыпсы, мынаны сатып. Құдай білсін, үйін сатып жүр болды ғой. Себепші болып қаласың ғой сен. Сен деген сол блогерлерді айтамын. Так, болды достар. Ал сіздер не айтасыздар? Осы кім детектив жөнінде. Бұл жасап отқаны дұрыс па? Ризасыздар ма? Сіздер бұны танысаңыздар. Бұл туралы комментарияға жазып кетіңіздер. Біліп жүрегімге жазылыңыздар. Подписаться басыңыздар. Бұл видеомен. Просто осы жігітке рахметін айтқым келіп отыр. Бұл жігіт енікі Орал қаласынан болады. Кәдімгі бұл жігітке тіс қайрап жүргендер өте көп. Әсіресе блогерлер молодец, жарайсың. Бірақ мен бұл блогерге тоже не айтқым келеді. Өзі ақылымды. Бұл, мысалы, блогер, тиктокер болсын, инстаграмында аккаунт болсын, сен оны сразу бүкіл адамдарға бам беруге асықтырма. Сен бірінші ол жеке блогермен сөйлес, почтасына шық, звонда, менеджеріне соқ, администраторына соқ. Ол дұрыс емес деп, үш ай бойы ескерт. Үш ай, пример, бер. Үш айдан кейін мен сіздің аккаунтыңды жаба аламын деген айтыңыз, бам беремін деп. Халқыма айтам, аудиторияма айтам деп, сонда ол мүмкін қояр, сразу бам беріп жауып сау, ол қате. Потому что блогер может үш айдың ішінде ойланар, может уағыз тыңдап қалар, может тиктокердің өзі той ректің өздері бір себепші болып қалар, может тоқтап қалар, бар ондайлар. Сондықтан не надо сразу аудиторияң 87 мың қазір көп әрине. Сразу бам берейік деп олда қате. Сондықтан кішкене ол жерден сабыр сақтау керек. Біліп жүрегімге жазыламыз, лайк басамыз, иә, өтініш.